солтүстік Корея көшбасшысы Ким Чен Ын Ресейге баруы мүмкін. Бұл туралы New York Times газеті мақала жариялады. Басылымның жазуынша, Корея басшысы Шығыс экономикалық форумына қатысу үшін бронепоездбен Владивостокқа жетеді. Ким Чен Ынның жоспарында Владимир Путинмен келіссөздер жүргізу, Тындық мұхиты флотының базасын аралау және Шығыс космодромын аралау бар. Пхеньян мен Мәскеу бұл мәліметті әлі растамады. Есесінде, АқШ-тың ұлттық қауіпсіздік кеңесінің өкілі Эдриен Уотсон ақ үй хабардар екенін айтты. Ал New York Times жазуынша, Путин мен Ким Чен Ын солтүстік Кореяның Ресейге артиллериялық снарядтар мен танкіге қарсы ракеталар тасымалдау мәселесін талқылайды. Ал Пхеньян Мәскеуден спутниктік технологиялар мен атомды кемелер импорттауға мүдделі.